Ассаламу алейкум, достар, сіздер мен Зе Құлымбет. Бүгін біз Bitex-тен ақшамыз шығарамыз. Және менде Bitex-те қазір 2 аккаунт бар. Не себепті 2 аккаунт аштым, соны бәрі сізге түсіндіре саламын. Ең бірінші, сіздер егер YouTube адама тіркелмеген болсаңыздар, тіркеліп отырыңыздар. Осы Зе Құлымбет кнопкасы сіздерде қызыл кнопкамен тұрса, құсыр қолыңыздар, клик басып, лайктарыңызды басыңыздар, колокольчикті тоже басып отырыңыздар. Бұл мен үшін өте маңызды, достар. Және Telegram каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Ссылкасының бәрі астында. Біз қазір Bitex платформаға ораламыз. Менің бұл Bitex личный кабинетім. Bitex-те егер білетін болсаңыздар, екі сайт бар. Бірінші сайт осы маркетинг сайты, екінші сайт основной биржа сайты. Міне, мына биржа сайты bitex.io деп аталады. Бұл жерде уже біз токенімізді сатамыз, то есть уже биржаға кіреміз. Биткоин, эфириум, сонымен сатылып алмасып, биржадан хабарыңыз болса, онда сіздерге бәрі түсінікті. Егер биржадан хабарыңыз болмаса, онда ничего страшного, болашақта түсіндіре кетемін. Міне, мынау менің Bitex қазір личный кабинетім, именно маркетинговый кабинет. Адамдар шақырып, өзім пассивный доход табатын пакеттері бар деген секілді. Егер кімде-кім білмесе, Bitex-те бізде 5 пакет бар. Міне, планыға кірсеңіздер, бұл жерде 1, 2, 3, 4, 5. Менде қазір өкінішке орай әрең ең бірінші пакет. Мен аптасына 385% алып отырмын. Мен осы екінші пакетке өткім келіп отыр, бірақ өкінішке орай қазір ақшам жетпейді. Екінші пакетке алу үшін маған кем дегенде $200 керек. Сосын уже примерно аптасына 423%-мен сумма табатын боламын. Ну, және өздерің бонустары бар, там прямой бонус, дейді бинарный, матчинг бонус, ну, типа адам шақырған кезде, сол адамдардың астындағы сондай бір, соларға арналған, то есть адам шақыруға арналған өздерің бонустары бар арнайы. Так, менде қазір командамда 6 адам, әрине өкінішке орай ешқайсысы активный емес. Міне, мен өзімнің екінші аккаунтмен тіркелген, The Coolumbet деп, 777 бакспен салдым, новый аккаунт ашып. Өзімнің ревкамен плюс 10% бонус алдым. Так, в принципе, бар осы ішінде және материалдар бар. Егер материалдарына кірсеңіздер, бұл жерде, то есть, русский язык таңдап, яқы русский деп басып, и толық презентациясын қарап шықсаңыздар болады. Так, сіздерге мен қазір өзімнің арнайы жасап оған таблицаны көрсетемін. Бұл таблица арқылы мен былай айтқанда қанша шығадым, қанша пайда таптым, соны маған бақылап отырып өте ыңғайлы. Сіздерде былай жасасаңыздар болады, то есть бұл как-то ешкімге былай жаса деп айтпаймын, да маған жеке өзіме осылай ыңғайлы. То есть қанша салдым, қанша шығардым, бұның бәрі маған есептеп отыру керек, себебі бұл ақша жүрген кезде ақшаны есептеп отыру керек. Міне, менде Bitex-тің екі аккаунты бар, токенін жас, өзіме ыңғайлап жасап қойдым, осында нелермен бөліп-бөліп. Мысалы, платформада мен вложил, бірінші аккаунтқа $6 вложил, екінші аккаунтқа $7 вложил, ерекше суммаларда. Қазір на счету менде осы бірінші основной аккаунтта суммада $12.45 тұр, оны шығармаймын. Баны қарадыңыздар, 103 бакс. Екінші аккаунтты мен бүгін шығардым, яқта $0, алдында қазір $0 деп қойық. Міне, $0 тұр қазір менде аккаунтында. Общий вывел мен, яқта $33.30, екінші аккаунтынан бүгін вывод жасадым, скриншотына жүре шығады қазір. $16.51 мен вывод жасадым. Комиссиясын алғаны, то есть $18 комиссиясымен, биткоин қаударасын комиссиясымен деген секілді. Общий маған чистый биткоин кошелекке $16.51 түсті. Так, одан кейін основной аккаунт, но ревка деп қойдым, то есть өзім рефериальный ссылкасымен кірдім осы основной аккаунтқа. И но ашылған уақытысы. Бірінші аккаунты мен 05-і бұл май, 21-ші майда аштым, ана августын 14-ті аштым. Тағы, может білмеймін, может бір 4-5 айдан кейін үшінші аккаунт ашамын, тоже тағы реферальный ссылкамен өтіп, үш аккаунт қылып жасаймын и үш аккаунтпен ақша сорамын дейді ғой, сөйтем короче. В принципе осылай, мынаяқта бізде, мысалы қалай, мынаяқта егер сіздерге түсініксіз болса, мен сонда вывелде выводқа сумманы жаздым и процент от рефералки, то есть мынау аккаунтпен
реферальный аккаунт пен мен основной аккаунтқа тіркелдім ссылкасы мен. Маған основной аккаунтқа $777 түсті. То есть нан суммасынан 10% түсті маған. И сонда менде қазір общий плюс деп тұр, менің общий доходым. Бай айтқанда менің уже толық қанды шығарған ақшаларым міне нақты 41.7. Нақты 16.51. Екеуін қосқанда нақты 57, так 57-де. В принципе, даже нан бірінші основной аккаунттың вложениесін өтеп алдым уже. Уже келесі айда өтейм. Нақты менде примерно общий $57 шықты. Примерно $9, да. $9 қалды. Енді осы аккаунтты мен уже ақында өте бастайым. Уже келесі айдан бастап, мына аккаунтты ақшасын шығара бастаймын. В принципе, осылай бар жоғы, бар қиындығы осындай ғана. Егер сіздер Bitex-тен ақша тапқыларыңыз келсе, ссылкасын астына қоямын. Ссылкамен өтіп, регистрация жасап, одан кейін так, сіздер сұрақ туындауы мүмкін, тойдан Bitex-ті қалай толтырамыз. Bitex-ті толтырмай тұрып, сіздерде өздеріңізде крипто кошелек болу керек, то есть блокчейн, Trust Wallet, Play Market-ке кірсеңіздер, спокойно жазып алсаңыздар болады. Соны жазып алдан кейін BestChange сайт деген бар. Қазір көрсетейін. BestChange. BestChange.ru деп кірсеңіздер, міне, осындай сайт бар и просто өздеріңіздің крипто кошелектеріңізді. Мысалы, нақты қазір бізде қазақстандық банктер нелері бар. Типа Халық банкке басасыздар и нақты сіздер эфириум толтырасыздар. Эфириуммен әрине эфириум немесе биткоин. Қазір көрсетейік, міне биткоин, эфириум, любой бірін таңдайсыздар, биткоин басасыздар. И мынау жерде нелер шығады, то есть осындай биржалардың рейтингтері. И любойына кіресіздер де ішінде бәрі түсінікті там. Қандай сумма алу керек, и потом уже өздеріңіздің кошелектегі адрестеріңізді енгізесіздер де, и потом өздеріңіздің кошелектеріңізге ақша түседі. Одан кейін уже өзіңіздің кошелектен спокойно Bitex-ке кіресіздер. Так, міне Bitex-ке кіріп, мына жерде бізде так финансы. Финансы. Не финансы кіріп, пополнить балансқа кіресіздер, мен пополнить баланс. Осы адреске, то есть қазір кешірім сұраймын, міне мына жақта биткоин, эфириум, тезер бар. Мысалы, сіздерге өздеріңіздің кошелектеріңізді биткоинға толтырсаңыздар, мына жақта биткоин басасыздар. Одан кейін осы адреске ақша аударасыздар, биткоинді кошелекпен прямо аударасыздар, телефондарыңызға адресті отправить етіп, осыны аударасыздар. Там комиссиясы бар, газ деген, газды таңдайсыздар, көбірек таңдайсыздар, чтобы ұзақ болмау үшін. И потом осы кошелекке түседі, и осы жақтан уже сіздер уже пакет аласыздар. Пакетке кіресіздер, осы жаққа жазасыздар, короче, пакет деп. То есть бакске обмен жасайсыздар, ол жаққа пакет жазасыздар. Там 200, не, 2000 деп өздері голд деп шығады, и все, в принципе. Уже купить деп басасыздар, и все, в принципе. Осы пакет аласыздар. Егер әрине түсінбей жатсаңыздар, жеке менің телеграм каналым бар, телеграм каналыма жазыңыздар. Егер кәдімгі сұрақ көп болып жатса, типа қалай толтырамыз, онда сіздерге тағы видео түсіретін боламын. Ал былай менде видео бар. Биткоин қалай сатып алу, BestChange сайтын қалай қолдану, сондай видеолар бар. Сол себепті егер видео керек болса, менің телеграм каналыма жазыңыздар. Ссылкасының бәрінің астында, егер тіркелемін десеңіздер, пожалуйста, достар, от души тіркеліңіздер. Сіздердің болған зейі құлмет, лайктарыңызды басыңыздар, комментария сұрақтарыңызды қойыңыздар, подписаться кнопкасын басып отырыңыздар. Келесі жүздескенше. Егер видео ұнаса, комментарияның астына сұрақтарыңызды қойып, видеома лайк басып, тіркеліп отырыңыздар. Сіздердің болған зейі құлмет.